Бізде пальма мен лимон ағашы да, банан көшеті мен магнолия гүлінің ұрығы да сатылады. Сарағаштық көшет сатушыларда осы аталған жеміс тұқымдары мен көшеттерінің бәрі бар. Экзотикалық тұқымдардың бағасы қанша, оларды қалай күтіп баптайды, Нұрдәулет Сыздық біліп қайтты. Сарағаш пен Шымкент қалаларын байланыстыратын автожол бойында сарағаш өнімдері саудалаңы бар. 14 жылдан бері мұндағы сатушылар тұрғындарға өсімдік тұқымдарын ұсынады. Ол жерден тек жергілікті халық қана емес, еліміздің барлық аймағынан келіп алатын да көрінеді. Голландский розалардың түрлері көп екен. Әр түрінен алсақ па деп көріп, бұл жерден көп өтеміз. Әр өткен сайын неше түрлі көшеттер жаңарып қалады көшеттер. Соның әрқайсынан алып жақсы шығады бәрі де көгеріп. Сауда алаңында 6 дүкен бар, оларға көшет Сарағаш пен Ташкенттегі тұқымбақтардан жеткізіледі. Сатушылар жағы бұл істі табысты дейді, сондықтан кәсіп иелері отбасы болып саудамен айналысады. Тіпті 7 жастағы Расылдың өзі демалыс күндері ағасы мен ата-анасына қолғабыс етеді. Демалыс кезде мамаларыма көмектесемін. Бұл кезде мамаларым көшет сатады. Ал көшетті күніне 20-30 рет сатады. 30 дана деп қойды. 30 дана. Мен гүлдерге қарап, менің бауырым іші, олар Алихан, Байкен. Байкеннің жасы 3-те, ал Алиханның жасы 2-те. Олар мама, папа көмектесе ме, сияқты кел. Жоқ, олар кішкентай. Расул әкесі Сералы Құрбанұлы мен экзотикалық жемістер сатады. Мәселен, лимон көшетін 5000, банан мен пальма көшетін 20000 теңгеге бағалайды. Осылардың ішіндегі ең қымбаты магнолия гүлінің ұрығы. Бағасы 30000 теңге. Сатушыдан көшеттердің оңтүстік өңірге қалай жерсінетінін сұрадық. Бастысы, күтімі жақсы болса, жас бұталар жайқалып өседі дейді олар. Мысалы, жазда бұл 4 күнде 5 күнде суару керек. Суарып, дәрі беру керек. Карнебин бер көрек, амбопос бер көрек дәрі. Берсе ағаш өседі, деміс өшеді, деміс береді. Оны қиып тұру көрек. Сарағаш сауда алаңы аптаның 7 күнінде де 24 сағат бойы ашық, сатушылар екі ауысымда жұмыс істейді. Нұрдәулет Сыздық, Рамазан Оспан, Түркістан 24.